Ақтөбе облысында да су тасқынан зардап шеккендерге көмек көрсету жалғасып жатыр. Осы күнге дейін 3158 отбасына 1 миллиардтан астам теңге болатын бір жолға өтемақы берілсе, тағы 256 жанұяға баспанасын қалпына келтіруге қомақты қаражат қаралады. Бұдан өзге, көктемгі тасқын кезінде су басқан Алтауданда үй құрылысы жүріп жатыр. Ол жөнінде әріптесім Әнуарбек Мырзатайұлынан білейік. Ол қазір бізбен тікелей байланыста. Әнуар, қайырлы кеш. Атқарылып жатқан шаралар жөнінде толыққанды мағлұмат берсеңіз. Қайырлы кеш, Қайрат. Шынымен де су тасқынынан, көктемгі су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға көмек көрсету жалғасып жатыр. Соның ішінде шығын көлемі анықталған үй иелеріне өтемақы берілуде. Мысалы, бүгінгі күнге дейін 250-ден астам отбасының бүлінген баспанасын жөндеу және қайта қалпына келтіру үшін 670 миллион теңгеден астам өтемақы берілген. Оның ішінде қазір біз тұрған осы бау-бақша ұжымындағы бірқатар үйлерде қамтылған. Ал одан бөлек бір реттік өтемақы алған отбасылардың саны 3000-нан асады. Оның көлемі 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде. Бұл көмек түрі негізінен қарғын судан зардап шеккен әр аудандағы мәслихаттар анықтаған. Бұдан бөлек қазір Қобда, ITKV, Ойыл аудандарында жаңа тұрғын үйлердің құрылысы басталды. Негізінен ол баспаналар инженерлік желі, яғни су, газ, жарық желілер тартылған жер учаскелерінен салынып жатыр. Су тасқынан орай салынып жатқан жаңа үйлер туралы қазір менің қасымда тұрған облыстық құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасы басшысының орынбасары Асан Жарасбаев айтуға дайын. Кеш жарық, қазіргі таңда Ақтөбе облысында тарғын судан зардап шеккен тұрғындар үшін қанша үйдің құрылысы жүргізіліп жатыр? Қазіргі таңда біздің облыстың үш ауданында Ойыл, ITKV, Қабда аудандарына тұрғын үй құрылысы басталды. 133 жаңа тұрғын баспананың бұл іргетасы қаланып, қазіргі таңда құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Одан бөлек біздер 33 жаңа дайын пәтерді сатып алып тұрғындарға ұсынып жатырмыз. Жалпы облыс бойынша 645 тұрғын үйді салу, 431 пәтерді, дайын пәтерді сатып алып беру жоспарланып тұр. Жалпы бұл бағытта бюджеттік шығыстардан бөлек, және де осы қорлар мен ірі кәсіпкерлердің жаңағы демеушілік көмегі арқылы іске асырылуда. Жалпы бұл аудандардағы тұрғын үйдің бағалары сатып алатын дайын пәтер 10-16 миллионға бағаланып тұр. Бағалау компаниялардың қорытындысына сәйкес, ал жалпы құрылыстың бағасы 25-27 миллионның шамасында болып тұр. Сол салынып жатқан үйлердің құрылысы шамамен қашан аяқталатын болады? Құрылысы 2-2 жарым ай деп белгілеп отырмыз. Енді президенттің тапсырмасына сәйкес осы күзге дейін барлық құрылыс жұмыстарын аяқтап тұрғындарға кілттерді табыстаймыз деген жоспарымыз бар. Рахмет сұхбатыңызға. Айта кетейік, қазіргі таңда жалпы облыс бойынша су тасқынан зардап шеккен отбасылар үшін жүздеген тұрғын үйдің құрылысын жүргізу жоспарланып отыр. Бұдан бөлек мал шығыны да өтеліп жатыр. Осы күнге дейін 3323 малдың қырылғаны анықталса, оның жартысынан астамының қазіргі таңда орны толған. Бүгінде облыстағы жағдай тұрақты. Тек Ырғыз ауданындағы Торғай өзенінің тасуынан екі ауылдың айналасын қоршау жүргізіліп жатыр. Менде бар ақпарат осы. Студия. Рахмет, Әнуарбек Мырза. Құрметті көрермен, Ақтөбе облысындағы жағдайды баяндаған әріптесім Әнуарбек Мырзатайұлы болатын. Біз жалғастырамыз.